Біреуің тартыңдар, бір жаққа барамыз. Дубайға или Турцияға? Сәлем достар, нихау достар. Хай, құрметті көрермендер, біздің каналға қош келдіңіздер. Каналымызға тіркелмеген болса, тіркеліп кетіңіздер. Күшті жаңалық, ол біздің YouTube'тағы жиналған ақшаны, YouTube'тан түскен долларымызды шешіп алуға. Ал, кеттік, бізбен бірге болыңыздар. Отырыңдар, кеттік. Мы сюда бардық на один раз. Ақша шешіп аламыз деп едік. Мына екі жігіт мәз қуанып келіп жатыр. Қазір сол ақшаны алғаннан кейін не істейміз десек, барып жуамыз деді ғой. Сол барып бургер аламыз, шай ішеміз. Жалпы негізі YouTube каналға мультикарта деген бар, соны тіркесеңіздер, жаңа процент ұстамайды. YouTube'тан қанша берді, соны осы жерден шешіп ала аласыздар. Сондықтан біз Народныйға тіркелгенбіз, и Народныйдан қазір шешіп аламыз. Мінекей шешіп алдық. Айбархан санап жатыр. Неше болғанын. Ал кеттік па? Екеуі таласып жатыр, мен санаймын, мен санаймын деп. Кеттік, жігіттер. Идемте. Здесь очень много. Екеуі таласып жатыр, ақшаны алып алып. Кеттік пе, жуамыз. Енді барып не аламыз? Бір аударып алайық та теңге жасап аламыз ба? Жүр, обменник кірейік енді. Мына жерде обменник бар соның ішінде. Мына банктің ішінде обменник бар. Бургер жейміз дейсіз, бургер тапсырыс береміз қазір. Құрметті достар, мінекей YouTube'тан түскен ақшаны шешіп алдық та мына жерге тапсырыс беріп жатырмыз. Мінекей жуып жатырмыз. Мына түскен ақшаны енді не істейміз? Шетелге барамыз. Шетелге барамыз, шетелге, жігіттер. Ал шетелге баратын болсақ не істейміз? Қай жаққа барғың келеді? Магазин. Магазин дейді, бұл сразу магазин таңдап тұр. Мына ақшаны енді қай жаққа жаратамыз? YouTube'тан түскен ақшаны қайдаға жаратамыз? Магазин. Сен қайда барасың? Турцияға. Турцияға барасың ба? Осы ақшаға енді Турцияға барамыз ба? Иә. Сен қайда барасың? Дубай. Дубайға барасың ба? Онда қазір мен бір қағазды екеуіңе таңдатайын. Соған қандай түседі? Сол жаққа баратын боламыз, иә? Мына жерден ручка қағаз алып, жазып алдым. Қазір көреміз, жігіттер қайсысын таңдайтын екен. Апарып көрейін. Дубай или Турция. Ал жігіттер, біреуің Дубай дейсіңдер, біреуің Турция дейсіңдер. Мына қағаздың қайсысын таңдайсыңдар? Екеуі, қарындар аш қалыпты ғой. Кім тартады? Біреуің тартыңдар, бір жаққа барамыз. Дубайға или Турцияға? Мен таңдаймын. Дубай! Мен Турцияға барғым. Мынау мәз болып отыр жігіт. Дубай дейді. Бірақ Дубай тоже хороший, Турция. Аузымды толып қалған. Все, Дубайға баратын болды жігіттер. Ал кеттік онда, қазір барып үй жақтан билет аламыз енді. Дубайдың түскеніне мына жігіт мәз, Турция түспей қалды Дубай деп. Ал енді онда агентствоға барамыз да, турагентство дейді ғой. Турагентство барамыз. Жігіттер тамақтады, ауыздарына бұрғылап-бұрғылап тығып алды, енді турагентствоға барамыз. Жоқ, біз турагентствоға барамыз. Шаршады, үйге қайтамын дейді. Ал құрметті көрермендер, қазір үй жаққа барып турагентстводан тур қарайтын боламыз. Дубайға ұшатын болдық, яғни Айбархан қағазды Дубайды таңдап алды. Сондықтан біз Дубайдың турларын қараймыз. Ал бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Кеттік, жігіттер. Ал Айбархан, үйдің қасындағы турагентствоға барамыз, е? Иә. Кеттік. Ал құрметті көрермендер, мінекей біз терминалдан шешіп алдық долларларымызды. Құдай қаласа билет алуға барамыз, тур алуға. Мына жігіттер өздерінше бөлісіп алып, мәз шетелге баратын болдық қой деп. Иә? Иә. Дубай түскені күшті болды ма қағазға? Иә. Өте керемет болды ма? Иә. Қалай екен? Біз қазір турагентствоға барамыз билет алуға, Дубайға. Шыңғысхан, қайда барасың? Дубайда. Наконец-то барам дейсің ба Дубайға? Иә. Шомыламыз ба барып? Иә, шомыламыз. Ал тағы не айтасың? Там еще надо очки взять. Мы пойдем покупать, ну вот эти вот жилетки и всякое такое. Да, да. Еще киндер аламыз. Жігіттер енді тағы да шопинг жасайын деп жатыр. Керекті киімдерді алып, в общем, барлық заттарды алайын деп тұрмыз, иә? Иә. Иә. Ал құрметті көрермендер, лайк басып отырыңыздар. Біз Дубайға барған кезде күшті-күшті Дубайда жүрген видео суреттерімізді видео қылып шығарайық па, комментарияға жазып кетіңіздер. Құдай қаласа. Лайк басыңдар. Я лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Подписка кнопка басыңдар. Әрине, лайк басыңыздар, комментарий жазып отырыңыздар. Яғни біз Дубайға барған кезде жақсы-жақсы видеоларды салып тұрамыз. Мына YouTube'тан түскен табысты жігіт қайта-қайта санап мәз болып отыр. Иә. Керемет па? Иә, керемет. Турагентствоға келдік біз. Құрметті көрермендер, біз міне келдік агентствоға. Мына жерде жігіттер өзіміз таңдаймыз дейді, соны таңдай біліп жатырмыз. Екі жігіт жатып алып таңдап жатыр мұнда. Келесі видеомызда қандай отель болғандарын көре аласыздар. Можете проходить на кассу и оплачивать. Вот касса у вас находится так. Ал кассаға төлеймін деп жатырмыз енді. Вот. Мында кассаға келдік. Ал кассаға төлеп алдық. Енді біз билетімізді. Ваши документы готовы. Вот, смотрите, это ваш ваучер. Сейчас я вам объясню. Смотрите, отель у вас GA, вас встречает компания Альфа-Лити с 29 года. Трансфер групповой туда и обратно. Это ваш ваучер. Также, получается, каждый из вас застрахован. Вот смотрите, это ваша страховочка. Страховка у вас получается на 10 тысяч долларов. Билеттеріміз беріп жатыр, алған турымыздың қай отельге баратынымызды, страховкаларды түсіндіріп жатыр. Ал келесі видеомызды күтіңіздер. Керекті турымызды алдық, ендеше кеттік Дубайға. Айбарханға түсіндіріп жатыр, қайда барамыз, қандай самолет болады, қай күні ұшатындарымызды жігіттерге түсіндіріп айтып жатыр. Лайк басып отырыңыздар. Кеттік. Жігіт мәз, алдында билеті бар. Билетті. Ал кеттік. Дубай барамыз. Көрермендер, біз билетімізді алып алдық. Наконец-то алдық, біз енді Дубайға барамыз. Иә, Дубайға барамыз. Ал құрметті достар, мінекей біз билетімізді алып алдық. Құдай қаласа алдағы уақыттарда ұшатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Біздің видеомыз сіздерге ұнаған болса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Каналымызға тіркелмеген болсаңыздар, астында кнопка батырмасын басып кетіңіздер, тіркеліп. Ал біз кеттік Дубайға. Сау болыңыздар, сау сәлемет болыңыздар. Бай.